армысыздар, эфирге жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Пандемия Қазақстан мен Түркия арасындағы тауар алмасу инвестиция тарту ісіне кедергі келтірмейді. Бұған түркиялық инвесторлардың біздің нарыққа құйған қаржысы дәлел. Былтыр 680 миллион доллар болса, жыл басынан бері бірден 1 миллиард долларға жеткен. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін мемлекеттік сапар аясында түркиялық кәсіпкерлермен кездесіп, алда жүзеге асатын бизнес жобалар туралы сөйлесті. Сонымен қай қалаға, қай салаға басымдық беріледі? Анкарада жүрген тілшіміз Шынар Асанқызы баяндайды. Анкара сапарының екінші күні қазақ басшысымен кездесуге есімдері Forbes-қа енген түркиялық миллиардерлердің бір тобы арнайы келді. Арасында Koç Holding, Yıldırım Holding, Sembol секілді алпауыттар бар. Бұл түріктің әйгілі бизнесмені Әли Koç, Koç Holding-тің қожайыны. Ғасырға жуық тарихы бар компанияның қызмет көрсету ауқымы өтеген. Энергетика, көлік, қаржы салаларын қамтиды. Табысы мен экспорты жұмысшылар саны бойынша Түркияның ең алып компаниялар тобы. Сәйкесінше елдегі ең көп салық төлеушінің бірі болып саналады. Біздегі құрылыс жайлы сөз болғанда Түріктің Sembol компаниясының аты жиі аталады. Қазақстан нарығында 2004 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Елордадағы Хан Шатыр, Астана Арена, Бейбітшілік пен Келісім сарайы, Тәуелсіздік сарайы секілді нысандардың құрылысын осы компания жүргізген. Және отандық телеарналар орналасқан Қазмедиа орталығында салған осы Sembol. Бүгін компания өкілі Феттах Таминджи Тоқаевпен кездесіп, болашақтағы бизнес жобалар жайын талқылады. Алида Групп Холдингі 2000 жылдан бері Қазақстанға 2 миллиард инвестиция салды. Түркістандағы заманауи әуежайды салып берген осы компания. Бұдан бөлек мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында медициналық мекеменің құрылысын жүргізіп жатыр. Бұл аурухана ашылса шамамен 10 мың кісі жұмыспен қамтылады. Кеше екі маңызды жобаға қол жеткіздік. Оның біріншісі Түркия ұлттық қорғаныс министрлігі мен Қазақстанның қорғаныс министрлігінің және ЭДА холдинг арасындағы үш жақты келісім. Осы келісімнің аясында Ақтауда кеме зауыты ашылады. Бұл стратегиялық келісім. Екіншісі де қорғаныс саласына қатысы бар құжат. Ол бойынша медицина, қорғаныс саласына заманауи технология мен ноу-хауды енгізетін боламыз. Кездесуге келген кәсіпкерлердің бәрі Қазақстанмен байланыс орнатуға бейіл. Өйткені оларды Қазақстан Қазақстандағы инвестициялық ахуалдың қолайлылығы қызықтырады. Мен президент ретінде бұл ахуалды ұдайы жетілдіріп, жақсарта беруге айрықша мән беріп отырмын. Күш-жігерімді саламын. Осы жұмыс Қазақстан үшін өте қажет. Түркия бизнесмендерінің Қазақстандағы келешегі зор. Бұған ешқандай күмәнім жоқ. Ең бастысы, халықтарымыздың дүниетанымы болмысы бір. Мемлекеттер арасындағы өзара сенім деңгейі жоғары. Мұндай сенім бизнес өкілдерінің арасында берік орныққан. Қазақстанда Түркия кәсіпкерлерінің қатысуымен 61 ірі жоба іске асырылды. Оған жалпы құны 2 миллиард доллардан астам қаржы жұмсалды. Сондай ақ құны 1,5 миллиард доллардан асатын 54 жаңа жоба қолға алынды. Қазақстан Түркиямен бірлесіп мұнай-газ саласына қажет құрал-жабдықтар жасауға ниетті. Өйткені бұл елде озық технология мен тың тәжірибе бар. Сондай ақ жер қойнауын игеруге қатысты түрік инвесторларына 5 дайын жобаны ұсынды. Астық пен ұн өндірісін өркендетуге қатысты келісімдер де қарастырылды. Ал алыс-берісті арттыруда Транскаспий халықаралық көлік бағытының рөліне тоқталды. Транскаспий дәлізіне құрық теңіз порты қосылған соң Қорғастан Стамбулға жүк тасымалдау уақыты 5 есеге қысқарады. Бұрын 60 күн жүретін жүк қазір небәрі 13 тәулікте жетеді. Біз мұнайды Қытай мен Еуропаға экспорттау жолдарын әр тараптандыруды қолға алдық. Соның ішінде Түркия көлік дәліздерін пайдалана бастадық. Мұнай құбырларының өткізу қабілетін арттыру және Ақтау құрық теңіз порттарын жаңғырту жұмысы басталды. Соңғы 15 жылда түрік кәсіпкерлері Қазақстанға 4 миллиард доллардан астам инвестиция құйыпты. Пандемия кезінде әлем бойынша шетел инвестициясының көлемі күрт азайғаны белгілі. Бірақ Түркиядан біздің елге келетін инвестиция кеміген жоқ. Бұл екі елдің өзара сенімінің көрінісі. Алдымызға қойылған мақсат бұл екі есеге көбейту, яғни 10 миллиардқа дейін жеткізу. Қазіргі күні біз байқап отырмыз, мына экономикалық саясат өзгеріп жатыр. Жалпы экономикалық география да өзгеріп жатыр. Барлық мына тауарлар айналымы біздің транзиттік потенциалды тағы да арттыруға мүмкіншілік беріп отыр. Мысалы үшін жаңағы транскаспийлік коридор сауда айналымында көтеріліп келе жатыр. Сондықтан бұл мүмкіншілікті біз қолдануымыз керек. Мемлекет басшысы іскерлік топтарға жаңа Қазақстанды құруға кіріскенін айтып, саяси жүйені толық жаңғыртатынын жеткізді. 5 маусымда жалпы халықтық референдум өткізілетін болды.
Конституциямызға 33 өзгеріс енгізіледі. Менің мақсатым халқыма мейлінше көбірек демократия және еркіндік беру. Заң үстемдігін күшейту. Президент ретінде ешқандай привилегия, я жеңілтіктерге құмарым жоқ. Мұндайды қаламаймын. Мемлекет басшысы бизнес-форумнан соң Түркия президентінің ұлттық кітапханасына келді. Былтыр қазақ әдебиетінің жауһарлары саналатын 200 еңбек кітапхана қорына тапсырылған болатын. Біз 2017 жылдан бастап сыртқы істер министрлігімен бірлесіп танымал тұлғалардың кітаптарын жинай бастадық. Содан бері 103 елден 140 тілдегі кітаптары келді. Былтыр сіздердегі елбасы кітапханасымен арнайы меморандумға қол қойдық. Бұл құжат қазақ пен түрік арасындағы әдеби байланысты одан әрі нығайтып отыр. Екі күнге созылған мемлекеттік сапар осымен аяқталды. Басты нәтиже кеше қол қойылған 15 келісім. Бұған қоса бүгін компаниялар арасында тағы да 30 коммерциялық құжатқа қол қойылды. Аталған келісімдерді жүзеге асыруды Тоқаев жеке бақылауымда ұстайым деді. Өткені бұл жобалар сәтті жүзеге асатын болса, елге тағы да 1 миллиард доллар инвестиция құйылмақшы. Шынар Асанқызы, Дос Меделбеков, Бақытбек Нұртаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен Анкарадан. Қазақстан мен Түркия арасында әуе рейстерінің саны артады. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Ол бүгін Қазақстанның ресми делегациясы құрамында Қасым Жомарт Тоқаев пен Режеп Тайып Ердоғанның шағын құрамдағы кездесуіне қатысты. Ведомство басшысының айтуынша, бүгінде Ақтау, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Нұр-Сұлтан, Түркістан және Шымкент қалаларынан Түркияға аптасына 37 жолаушы рейс ұшады. Сондай-ақ аптасына Анталия мен Ыстамбұлға 24 әуе тасымалы жүзеге асырылады. Ал 13 мамырдан бастап Анталия мен Бодрумға еліміздің 10 қаласынан ұшақ қатынайды. Сөйтіп апталық рейс саны 63-ке дейін артады. Қазақстан тәуелсіздік жылнамасының 4-ші 10 жылдығына жаңа кезеңдермен, жаңа саяси реформалармен қадам басты. Ел жаңғыруының айқын дәлелі ретінде мемлекет басшысының конституцияға өзгерістер енгізу жобасы бойынша республикалық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойғаны белгілі. Осы ретте конституциялық реформаның негізгі бағыттарын електен өткізіп, сыр бойылық жұртшылықтың пікірін тыңдау үшін өңірге мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин арнайы барды. Қызылорда облысына ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерімен бірге келген Ерлан Қарин алдымен облыс активімен кездесіп, саяси реформалардың негізгі бағыттарын саралап өтті. Бұл реформалар, өздеріңіз білесіздер, өте ауқымды. Ата заңымызда 98 бап болатын болса, соның 33-іне өзгерістер енгізілейін деп отыр, яғни 3-тен 1-і. Сондықтан бұл өте бір ауқымды өзгерістер, бірақ мәселе тек сан жағынан емес, мазмұн жағынан да өте үлкен терең өзгерістер. Себебі ең басты бір сөзбен айтатын болсақ, бұл билік тармақтары арасындағы тең қарым қатынас орнату. Сыр еліне сапары аясында Ерлан Тынымбайұлы шығармашылық зиялы қауым өкілдері және облыстың қоғамдық кеңес мүшелерімен де жүздесіп, білім, мәдениет және өскелең ұрпаққа рухани патриоттық тәрбие беру мәселелерін кеңінен талқылады. Қоғам өкілдері елімізде жүргізіліп жатқан саяси реформалар мен жалпы халықтық референдум өткізудің маңыздылығын атап өтті. Кездесуде ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Мұрат Әбенов саяси реформалар мен конституциялық өзгертулерді әзірлеу барысындағы талқылауларға сарапшылар мен қоғам қайраткерлерінің көптеп қатысқанын атап өтті. Нәтижесінде жұртшылық ұсыныс пікірлерінің басым бөлігі ескерілгенін жеткізді. Осы уақытқа дейін конституциялар билік тек қана парламент арқылы өткізді. Парламент арқылы өзінің билігін күшейту үшін. Мынау конституция керісінше болатыр. Халықтың билігін күшейтеді. Билік басындағылар өзара бөлініс басқаша жасайды. Сол себепте мынау алдағы референдумда барлығымыз бірауыздан осы жаңа конституция өзгерістерді қолдауға шақырамыз. Мемлекеттің басты байлығы адам. Адамның басты байлығы ол сенім деп ойлаймын. Ал осы жерде референдум халыққа, билікке деген халықтың сенімін қайтарса, бұдан үлкен мен пайданы көріп тұрған жоқпын. Мемлекеттік хатшы өңірдің белсенді жастарымен де жүздесті. Кіші буын өкілдері жұмыспен қамту және әлеуметтік қолдау бағдарламаларының орындалу жайын көтерді. Жалпы кездесулер аясында аймақтың қоғамдық белсенділері конституцияға енгізілетін өзгертулер мен жалпы халықтық референдум өткізу идеясын қолдады. Қамбар Бекенов, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, хабар 24.
Алматыда нөсер жауын жауып тұрғындар мен коммуналды қызметті әбігерге салды. Көшелерді жеке тұрғын үйлер ауласы мен көп қабатты үй жер төлелерін су басты. Қалалық төтенше жағдайлар қызметіне 30-ға жуық шығу қоңырау түскен. Қазгидромет мамандарының айтуынша 2 сағатта қалаға жауын шашынның бір айлық мөлшерінің 1/3 жауған. Жауын шашында ауарай Алматы үшін таңсық емес, сондықтан бүгінгідей табиғаттың тосын мінезі қалыпты, дейді мамандар. Қалада қатты жаңбыр жауатына туралы алдын ала ескерту жарияланған болатын. Мамыр айындағы жауын шашын мөлшері 106 мм болса, бүгін соның 1/3 түскен. Қатты жауын шашын температураның айтарлықтай айырмашылығынан туындайды. Күндіз қалада ауа температурасы 10 градусқа төмендеді. Кеше 30 градус болса, бүгін 20-21 градус шегінде. Осыған байланысты тауларда фронтальды бөліктер шиеленісіп, толассыз жауын шашын жалғасуда. Толассыз жауған жаңбырдан көшелер мен жекелеген аулаларда, жертөлелерді су басты. Жаяу жүргіншілерге арналған жерасты өткелдері суға толып, тіпті автобусқа су кірген. Әлеуметтік желіде тараған бейнежазбадан жолаушылардың биік жерлерге шығып алғаны көрінеді. Қазіргі уақытта қазселден қорғау бекеттерінде бақылау күшейтілді. Қаланың төменгі бөлігіндегі жиі су басатын учаскелер мердігерлік ұйымдардың бақылауына алынып, топырақ салынған қаптар қойылды. Су басудың алдын алу және жою мақсатында мердігерлік ұйымдардың кезекшілігі ұйымдастырылды. Суды кедергісіз өткізу және сорып шығаруды қамтамасыз ету бойынша жұмыстарды жүргізу үшін жалпы саны 69 адамнан тұратын мобильді бригадалар, 252 бірлік арнайы техника және 24 мотопомпа жұмылдырылды. Алматыда алдағы 2 күнде жауын шашында ауа райы сақталады. Синоптиктердің болжамы бойынша нөсер жаңбыр жауып, жел екпіні күшейеді. Қазір материалдық шығын көлемі анықталуда. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Шығыс Қазақстан облысының Зайсан ауданында газ мәселесі ушықты. Бүгін өңір халқы билік өкілдеріне көгілдір отынның Қытайға тасымалдануын тоқтату туралы талап қойды. Өйткені тұрғындар газ қоры таусылып қалама деп алаңдайды. Биыл Қытайға газ тасымалы толық тоқтаған еді. Алайда 10 күн бұрын экспорт қайта жанданды. Өлкедегі жиынға тілшімізде қатысып, тараптарды тыңдап қайтты. Талабымыз бүгіннен бастап газ тоқтатамыз. Зайсандағы мәдениет үйіне бүгін халық лық толды. Талаптары ортақ: Қытайға газ экспортын тоқтату. Айтуларынша, онсыз да қалған қор көп емес. Кем дегенде 9 жылға жететін ғана мөлшер бар. Мен 8 жыл қоқыс көмір жағып отырмын. Сонда мен қанша тосуым керек? Жиналғандар көгілдір отынмен қамтамасыз ететін елді мекендер өзімізде де жетет деп отыр. Ішімізді ашитын осы мына ауылдарға неге бермеске? Алдыменен өзімізді жарылқап алуымыз керек қой. Бірінші кезекте өзіміздің ауданымызды. Көрші Тарбағатай ауданы бар, Күршім ауданы бар, одан ары Аягөз, Өскемен, Семей бәрі түтінге қалып қара көмір жағып отыр. Шығыстағы жалғыз газ өндірілетін участок осы Сарыбұлақ кен орны. Мамырдың басына дейін бұл жерде 3,5 миллиард текше метр газ өндірілген екен. Қалған қор 1,5 миллиард текше метр ғана. Осы уақытқа дейін өндірілген газдың 95%-тен астамы Қытайға экспортталған. Ал жергілікті тұрғындар газ игерілген 8 жылдың ішінде оның жалпы 100 миллион текше метрін ғана қолданыпты. Жалпы жылдың басында газ экспорты толығымен тоқтатылған болатын. Бірақ оны өндіріп келген Тарбағатай мұнай компаниясы үкіметтен тағы 150 миллион текше метр газды Қытайға экспорттауға рұқсат сұраған. Министрлік оған сұрағанның тең жартысын ғана беріп отыр. Сөйтіп жақында қалған газ қайтадан экспорттала бастады. Газ өндіру компаниясының басшылығы бұл шара шығынымызды жауып, қарызымызды өтеу үшін қажет деп отыр. Бізге өзіміздің жұмыстарымызды жалғастыруға үшін керек, қажет. Мәселе ең бірінші газдың добычаны жалғастыруға. Біздің операционный расходтарға үшін. Көпшілік жекеменшік компания өз жыртығын өзі жамасын. Енді көрші елге бір текше метр газ өтпесін деп талаптарын ашық айтты. Сөйтіп экспорттың дәп бүгін тоқтатылуын сұрады. Жиынға қатысқан энергетика министрлігінің өкілімен атқарушы билік жұрттың ұсынысына құлақ тұрды. Газ экспорты тоқтады әзірше. Министрлік тарапынан қазір үш бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр. Бірінші бағыт ол Ресей тарапымен қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Екінші бағыт мына біздің өзіміздің, білесіз, Сарыарқа құбыры салынып болды. Нұрсұлтанға дейін жетті қазіргі уақытта. Теміртаудан Теміртау, Павлодар, Семей, Өскеменге тартуға есептеулі жүргізіліп жатыр. Үшінші бағыт ол сұйытылған табиғи газ деген бар.
Сөйтіп көгілдір отынды көшелге жіберетін бұранда әзірше жабылды. Енді жергілікті комиссия экспорт мәселесін бір жақты етіп шешетін болады. Жалпы Зайсанның өз ішінде де маңайында да газға қосылмаған нысандар жетерлік. Басқасын айтпағанда көгілдір отын жоспардағы 8 ауылға әлі тартылған жоқ. Эльмира Ахметова, Жер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, Хабар 24. Жақан жаңалықтармен жалғастырамыз. Қытай астанасында коронавирус індеті басылған жоқ. Үш аптада 800-ден астам адам ковид жұқтырған. Бейжіңнің бір ауданы толық оқшауланған, адамдарға сыртқа шықпауға кеңес берілді. Шаһарда ойын-сауық орындары мен кинотеатрлар жабық, мейрамханалар тек тапсырыспен жұмыс істейді. Мектептер мен балабақшалар онлайнға ауысты. ПТР сынақтан өту Қытай астанасының көптеген тұрғындар үшін күнделікті әдетке айналды. Сәуір айының соңынан бастап Бейжіңнің кей аудандарында кем дегенде 10 мәрте жаппай тестілеу жүргізілді. Біз ПТР скринингтің көптеген кезеңдерін өткіздік. Жұрттың шаршағанын түсінеміз. Қала тұрғындарының басым бөлігі індетке қарсы шараларды саналы түрде сақтап, өзара қолдау көрсетті. Бұл үшін алғыс айтамыз. Болашақта ПТР тестке қатысуға түсіністікпен қарайды деп үміттенеміз. Шаһарда мектептер мен балабақшалар онлайн жұмыс істеп жатыр. Барлық ойын-сауық орталықтар, кинотеатрлар, театрлар, фитнес орталықтар мен саябақтар жабық. Індеттің өршуіне байланысты қалада көліктер айтарлықтай азайып, сауда орталықтарында адам саны сиреген. Тек супермаркеттер мен сыртқа тамақ сататын мейрамханалар жұмыс істеп жатыр. Шектеу шараларына байланысты кәсіпорындар шығынға батқан. Біз қатты қиналдық. Қазір тамағымызды тек сыртқа сатып жүрміз. Күнне түсетін тапсыр саназ. Мейрамханада тамақтануға тыйым салынды. Жергілікті билік кейбір кәсіпорындар үшін әлеуметтік төлемдерді кейінге қалдыру туралы хабарлады. Шағын бизнеске де жалдау ақысы мен салық бойынша жеңілдіктер қарастырылған. Алайда елордадағы өмір қашан қалпына келетіні әзірге белгісіз. Оның үстіне қаланың бір ауданы қалған аудандардан оқшауланып қалды. Қалалық көлік жұмысы жартылай тоқтап, метро станциялары жабылды. Ғани Мұқашұлы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Ауғанстанда әйелдер қоғамдық орындарда пәрәнжі киіп жүруге қарсы наразылық танытып шеруге шықты. Наразылыққа тәліптердің өткен аптада әйелдердің киіміне қатысты тәртіпті қатаңдатуы түрткі болды. Енді қыз-келіншектердің бәрі хиджаб киіп жүруі керек. Белсенділер бұл келешекте барлық әйелдерден пәрәнжі киюді талап етуге әкеледі деп алаңдайды. Ауғанстанда әйелдердің ауылды жерлерде пәрәнжі кию кеңінен тараған, бірақ қалаларда көбі бастарына орамал ғана тағады. Ал тәліптер билікке келгелі әйелдердің киім үлгісіне қатысты тәртіпті қатаңдатқан. Ұлыбритания экономикасын дағдарыстан алып шығуға бағытталған 38 жаңа заң жобасы жарияланды. Парламент сессиясының ашылуында бұл туралы әдеттегідей Елизавета II патшайым емес, оның ұлы Чарльз ханзада мәлім етті. Патшайым дәстүрлі салтанатты шараға неге қатыспады, жаңа заң жобасы нені қамтиды? Лондондағы тілшіміз Қалымжан Қараманұлы баяндайды. Патшайым Елизавета II 96 жаста, соңғы уақытта оның еркін жүріп тұруы қиындаған. Сондықтан монарх парламент сессиясының ашылуына биыл қатыса алмады. Бұл 59 жылдан бері болмаған жағдай, дейді тарихшылар. Бұған дейін патшайым аяғы ауыр болған уақытта ғана қалыс қалыпты. Үкіметтің заңнамалық жоспарын бұл жолы Чарльз ханзада жария етті. Бұл шара салтанатты рәсім ғана, бірақ монархия үшін өте маңызды. Өйткені биліктің үш тармағының, яғни патшаның, Британ парламентіндегі лордтар мен қауымдар палатасының бірлігі айшықтайды. Дәстүрдің 5 ғасырлық тарихы бар. Тақ иесінің сөзін үкімет жазып, премьер-министрдің кеңсесі бекітеді. Монарх оған өзгерістер енгізе алмайды және жазылғанда айна қатесіз оқып беруі тиіс. Her Majesty's government's priority is to grow and strengthen the economy. Жоғары мәртебелі патшайымның үкіметі экономиканың өсуі мен нығаюына және өмір сүру деңгейін жоғарылатуға басымдық береді. Мәртебелі патшайымның министрлері көшелерді қауіпсіз ету үшін полиция қолдау көрсетуді және ковидтің салдарынан кенже қалған ұлттық денсаулық сақтау қызметін қаржыландыруды жалғастырады. Тұтынушыларды қымбатшылық қыспас үшін электр энергиясының құнын ұстап тұруға бағытталған заң жобасы жария етілді. Бұдан бөлек өмір сүру деңгейін арттыру туралы жоспарға сәйкес үкімет әлеуметтік теңсіздікпен күрестегі жетістіктері туралы есеп беріп отыру міндеттелді. Биліктің жоспарларына көңілі толмағандар да табылды. Кәсіподақтар жұмысшылардың құқықтарын қорғауға бағытталған шаралардың жоқтығына наразы болса, оппозициялық партия үкіметтің қымбатшылықпен күрес стратегиясын сынға алды. This thin address
bereft of ideas or purpose. Инфляция деңгейі 7%-ке жетіп, одан да жоғары өсіп жатыр. Коммуналдық төлемақылар 100 фунтқа қымбаттады. Бірінші қажеттіліктегі тауарлардың бағасы аспандап кетті. Жалақысының бұрынғыға қарағанда тез таусылып жатқан халық байқап жатыр. Үкімет бұл мәселелерді шешу үшін қолдан келгеннің бәрін жасса болады ғой. Украинаны қолдауды жалғастыру дау тудырмаған тақырыптардың бірі болды. Ұлыбритания Украинаға 1,3 миллиард стерлинг фунты көлемінде әскери көмек көрсетпек. Бұл Лондонның бұған дейін мойнына алған міндеттемесінен екі есе көп. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Алматыда 4 жасар бүлдіршін шұңқырға жиналған суға батып қайтыс болды. Қайғылы оқиға Қарасу шағын ауданда болған. Кәріз қалдығын жинайтын станция салу үшін қазылған жер дұрыс қоршалмапты. Вот так вот закрыли сетка, здесь дети снизу спокойно пролезут. Бұл видео 9 мамыр күні Қарасу ықшам ауданындағы қайғылы оқиға болған күні түсірілген. Шұңқырға түсіп кеткен бүлдіршінді көршілер судан алып шыққан, бірақ ажалға араша бола алмапты. Сол балының анасы көріп қалып, өзі көшеге жүгіріп шықты айғайлап. Бізді шақырған соң жүгіріп кеп, ана баланы көріп шығарып алды сонымен. Бірақ шығарған мен сәл үлгеремей қапты сол баланың ішіне құтқаруға. Одан кейін тағы бір кісі тоқтап, пытался откачивать как-то что-то сделать, но не получилось. Қазды астынан грунтовка су шыққаннан кейін жаппай тастап кеткен. Анандай лента тұрған ғой, ол лента қазір кім қарайды? Бала қарамайды, тас бала тұрмақ. Ересек балардың өзі де барады ғой ана жерге. Бүлдіршіннің өмірін қиған лай суға толы ор бір ай бұрын қазылған. Қарасу ықшам ауданындағы кәріз жүйесін орталықтандыру үшін осы жерде арнайы станция құрылысы басталыпты. Жерасты суы кедергі келтірген соң жұмысты уақытша тоқтатып қойған. Бір мәселе, біз қазір осы жерге сорғы станциясын саламыз ба, салмаймыз ба, осыны анықтап алған соң, егер салмайтын болсақ, осы жердегі жаңағы шұңқырдың бәрін жауып, бұндай қайғылы оқиға қайталанбасына біз әрекет жасаймыз. Басқарма өкілінің мәліметінше мердігер мекеме бақилық болған баланың ата-анасына материалдық шығынды өтеп беретін болыпты. Бірақ мұнымен қазаның орны толмаса анық. Полиция осы жағдай бойынша соталды тергеу амалдарын жүргізуде. Бүлдіршінің жақындары телефон арқылы сұхбат беріп, қайғылы оқиғаның қас-қағым сәтте болғанын айтты. Басқа да балапандар осындай жаман жағдайға ұрынбасын деп, неге ешқандай жаңағы жапқан орынды, қазған орынды дұрыстап жаппайды. Қаншама бала жүгіріп жүр. Ешқандай жауапкершілік жоқ құрылыс компанияларында. Ашық-шашық тастап кеткеннен кейін міне осындай жағдайға орнып отырмыз біз. Өте қиын бізге. Қарасуда ауыз су мен кәріз жүйесі жылдар бойы шешім таппай келеді. Тозық жеткен су сору станциясы соңғы жылдары жиі бұзылып, тіршілік нәрі бірнеше күн болмай қалады екен. Көп жылдан бері жергілікті биліктің назарынан тыс қалған шағын ауданның жолы да сын көтермейді. Инженерлік желі тарту үшін қазылған соң тіпті ойдым-ойдым болып кеткен. Аршын Кемелжан, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматыдан. Елордадағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде терезеден құлай жаздаған баланы кездейсоқ ер адам құтқарып қалды. 37 жастағы Сәбит Шонтақбаев 8-ші қабаттағы пәтер терезетінен сыртқа қарай салбырап тұрған Сәбиді көргенде өз өмірін қатерге тігіп шұғыл құтқаруға ұмтылған. Бейбіт күннің батырын кәсіби құтқарушылар марапаттап жатса, кәсіпкерлер Елордадан 3 бөлмелі пәтер кілтін ұсынды. Тілшіміз жалғастырады. Бүгін таңертеңнен әлеуметтік желіде тараған бұл бейне жазбаны көргенде жан түршігеді. 3 жастағы қыз бала қараусыз қалып терезеге ұмтылған. Жақтауға ілініп жылаған баланың дауысын естіген Сәбит әп сәтте көмекке жүгіреді. Бар ойым баланы құтқару еді, дейді ол. Азан сағат 10-да жұмысқа шығып баратқан, осы бозтұста 2-3 кісілер жиналып жатыр екен, не болып қалды деп қарасақ, 8-ші этажда баланы салбырап тұрған көрдім. Ары қарай мен бар ойым тек баланы құтқару керек болды. Ары қарай ойланбадым, бірден 7-ші этажға көтерілдім. Астыңғы этаждың көршінің есігін қағып аштыртып, ары қарай сол кішкентай окошко арқылы сол баланы құтқаруға тырыстым. Енді ол жерде өзімде де белдік жоқ. Бүгінгі кейіпкердің ерлігіне кәсіби құтқарушылар да тәнті болды. Қызметке шақырып, қатарға алуға да дайын екендіктерін жасырмады. Салалық министрлік Сәбит Шонтақбаевты төтенше жағдайдағы ерлігі үшін төсбелгісімен марапаттады. Бүгінгі күні мынау әлеуметтік желілерінде хабарларды оқыған шығарсыздар. Осындай оқиғаға жол бермеу
жұмысын өткізіп, мына біздің қаланың тұрғыны азаматымыз Сәбит. Сәбит, шын тақпайым Сәбит. Yes, Серікұлы. Осындай бір оқиғаны аман есен баларына, 3 жасар баларына алып қалғанын енді ол керемет қызметке біз есептейміз. Сәбит Шонтақпаев Қызылорда облысынан Елордаға жұмыс іздеп 15 күн бұрын келген. Қазір құрылысшы, өзі 4 баланың әкесі, 3 ұл, 1 қыз тәрбиелеп отыр. Аталған үйде пәтер жалдайтынын айтты. Ал құтқарушылар 3 жастағы Айзеренің ата-анасына балаларын қараусыз қалдырмауды ескертті. Рухани Асқар, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Маңғыстау облысындағы Баянды ауылының маңында сұйықтық толы шыны мен пластик бөтелге шашып кеткен адам іздестіріліп жатыр. Бұл көріністі жергілікті тұрғын әлеуметтік желіге жүктеген. Мұнайлы ауданына қарайтын елді мекен жанында қоқыс полигоны бар. Әлдегім тұрмыстық қалдық есебіне шығарылған бөтелкелерді полигонға жеткізбей, орта жолға лақтыра салуы ықтимал. Бүгін экология департаментінің қызметкерлері әлгі аумақтан сынамалар алды. Тексеру нәтижесі алдағы тәулікте белгілі болады. Америкалық атақты компания Nickelodeon HD телеарнасын қазақ тілінде іске қосты. 2022 жылдың соңына дейін 354 премьералық эпизод көрерменге жол тартады. Оның арасында «Спанч Боб», «Тынымсыз балақайлар», «Сэм мен Кэт» сынды танымал мультфильмдер бар. ТМД және Балтық елдерінде аталмыш компанияның президенті Елена Бальмонттың айтуынша, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауының арқасында қысқа мерзімде бірегей контенттің жүздеген сағат аударылып, кәсіби дыбысталды. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.